Сәлеметсіңдер ме, балалар! Бүгінгі тақырып: «Інім мультфильм көреді». Мой младший брат смотрит мультфильм. Сабақта не үйренеміз? Чему мы научимся сегодня на уроке? Читать текст, понимать его и отвечать на вопросы: кім, қандай, не істейді. Жаңа сөздер: ертегі, көреді, қызықты. Жаңа сөздерді, балалар, дәптерлеріңе жазып, жаттап алыңдар. Жалғаулықтарды қайталайық. Давайте повторим с вами окончание. Мен ертегі оқимын, сен ертегі оқисың, ол ертегі оқиды. Задаем вопрос к данным словам. Мен не істеймін? Не істеймін? Что я буду делать? Обычно, когда мы задаем вопрос «что я буду делать?», отвечаем: ты будешь делать. Вот мен не істеймін? Сен ертегі оқисың. Сен не істейсің? Что ты будешь делать? Мен ертегі оқимын. Ол не істейді? Ол ертегі оқиды. Обратите внимание, что и в вопросе, и в утвердительном ответе личное окончание зависит от местоимения. Мен не істеймін, сен не істейсің, ол не істейді. Келесі. Следующий вопрос. Сен мультфильм көресің бе? Если данный вопрос у нас образован с помощью вопросительного слова, этот вопрос, вопросительное предложение образовано с помощью вопросительной частицы. Сен мультфильм көресің бе? Сен, сен, көресің, көресің бе. То есть местоимение и окончание сказуемого должны быть соответствовать друг другу. Сен мультфильм көресің бе? Как же ответим на данный вопрос? Тебя спрашивают, ты отвечаешь: Мен мультфильм көремін. И удаляем вопросительную частицу. Получится утвердительный ответ. Мен мультфильм көремін. Здесь то же самое. Здесь вопросительное предложение. Сен мультфильм көресің бе? Если мы его превратим в утвердительный ответ, получится: сен мультфильм көресің. То есть мы удаляем вопросительную частицу бе. Ол мультфильм көреді. Он будет смотреть мультфильм. Ребята, запишите, дәптерлеріңе жазып алыңдар и запомните. Келесі тапсырма: суретпен жұмыс. Менің інім бар. Інім – младший брат. У меня есть младший брат. Ол сурет салады. Он рисует. Менің қарындасым бар. У меня есть сестренка. Ол мультфильм көреді. Она смотрит мультфильм. Мен ертегі оқимын. Я читаю сказку. Ертегі қызық. Сказка интересная. Обратите внимание, ребята, на то, что в казахском языке все действия, глаголы стоят в конце предложения. Сурет салады – рисует, көреді – смотрит, видите, в конце предложения. Оқимын – читаю, оқимын в конце предложения. Жазба жұмысы, письменная работа. 41 бет, үшінші тапсырма. Мына сурет арқылы ол кім, ол не істейді деген сұрақтарға жауап береміз. Это кто и что он делает? Мынау кім и ол кім или бұл кім? Синонимичные вопросы. Бұл кім? Мынау Әлібек, мынау Әлібек. Әлібек не істейді? Ребята, посмотрите, Әлібек не істейді? Вот Әлібек, вот Әлібек и вот Әлібек. Ол не істейді? Ол доп ойнайды, ертегі оқиды, кеме. Видите, вот кеме. Кеме құрастырады. Мынау кім? Бұл Әлібектің қарындасы. Қарындасы, младшая сестренка. Ол не істейді? Ол не істейді? Что она делает? Ол мультфильм көреді. Обратите внимание, ребята, что Әлібек не істейді и ол не істейді, да? Местоимение ол можно заменить на слово Әлібек. Әлібек не істейді? Ол доп ойнайды, ертегі оқиды, кеме құрастырады. Балалар, біз сендермен суретке қарап отырып, шағын диалог, әңгіме құрастырдық. Енді, теперь сендер, вы самостоятельно должны мына суретке қарап, сұрақ жауап, сұрақ жауап составить диалог, да, сұрақ жауап. Я так надеюсь, что у вас это должно легко получиться. Оқылым, чтение, 41-бет, бірінші тапсырма. Әлібектің інісі мен қарындасы бар. Інісі ертегі кітап оқиды. Ертегі қызық. Қарындасы мультфильм көреді. Мультфильм қызық. Ребята, постараемся понять текст, потому что он очень легкий и слова вам известны. А для того, чтобы понять еще больше этот текст, давайте попробуем задать вопросы к тем словам, которые подчеркнуты. Әлібектің, кімнің інісі мен қарындасы бар? У кого есть младший брат и сестра? Інісі кім ертегі кітап оқиды? Ертегі қандай? Қарындасы не істейді? Мультфильм қандай? Давайте, ребята, попробуем себя проверить. Әлібектің інісі мен қарындасы бар. Кімнің інісі мен қарындасы бар? Інісі ертегі кітап оқиды. Кім ертегі кітап оқиды? Ертегі қандай? Ертегі қызық. Қарындасы не істейді? Қарындасы мультфильм көреді. Мультфильм қандай? Мультфильм қызық. Ребята, попробуйте сами составить подобные вопросы. Өздерің сұрақ қойып үйреніңдер. Тапсырма, задание. Бірінші, первый, это жазылым, письменная работа, жазылым. Төртінші тапсырма, 41-бет. Сөйлемді дұрыс құрастырып жаз. Напишите предложение правильно. У вас предложения даны, но здесь слова перепутаны местами. Вы должны составить правильное предложение. Мультфильм көремін, смотрю, мен, я. Мен мультфильм көремін. Должно быть правильное предложение. И так далее вы должны с остальными предложениями произвести точно такую же работу. То есть правильно записать предложение. Вспомнить, где стоит в казахском языке сказуемое и как образуются вопросительные предложения с вопросительной частицей. Екінші, айтылым, устная работа, говорение. Сұрақтарға жауап бер. Сен ертегі кітап оқисың ба? Ты читаешь сказки? Обратите внимание, что в казахском языке вопросительное предложение, которое образовано с помощью частицы ба, бе, па, пе, на русский язык образуется интонационно. Сен ертегі кітап оқисың ба? Ты читаешь сказки? Қандай ертегі қызық? Какие сказки интересны? Сен мультфильм көресің бе? Ты смотришь мультфильмы? Сен қандай мультфильмді ұнатасың? Какие мультфильмы тебе нравятся? Сенің інің, сіңілің, қарындасың қандай мультфильм көреді? Твои братья и сестры какие мультфильмы смотрят? Осы сұрақтарға жауап бергеннен кейін мұғалімға тексеруге жібересіңдер. Отправляйте устный ответ на проверку. Жаңа сөздерді жаттайсыңдар. Учите новые слова. Ребята, если вам все понятно, то приступаем к делу. Балалар, барлығы түсінікті болса, тапсырмаларды орындаймыз. Сау болыңдар, балалар.